Ассалаумағалейкум. Есім Бекзат Мұстафин. Мен өзім осы кәсіп туралы түсірем. Өзім кәсіппен алсам, осы автоаксессуар және де Каспий туралы көп ақпарат береміз. Каспийді оқытамыз және үйретеміз. Соған тоқтала кетсек, бүгін жақында Каспийде өте продажа көп болатын сондай шанс келатыр десек болады ғой. Егер сізге тура осы мәселе қызық болса, осы видеоны жібере алмаңыз. Өшір. Достар, мен қазір Каспийда көріп отырмын, сигнализация соларды пайдаларын есептеп отырық. Қазір мысалы сигнализациядан 4% алады, 12 акция кезінде қазір 12% алып жатыр. Сол Каспийде қай товардан қандай маржа қалады, соның бәрін есептеп отырық. Қай кезде продажа көп болатын ойластырып отырық. Сіздерге сол айта кететін нәрсем, осы келесі айдың 4-нен бастап 6-сына дейін 3 күн акция болады да Каспийда, Каспий жұма деген. Ол 3 күн акцияда не үшін оған дайындалып жатырық та, біз кәдімгідей қымбат товарлар ол кезде өте жақсы өтеді. Не үшін қымбат товар? Адам мысалы 100 мың теңгенің товарын алса 24 айға бөліп алады, көрдіңіз бе? 12 ай емес, 24 айға бөліп алады. Ол жерде процент жүрмейді, кредит деген. Ол жерде продавец қандай баға қояды, сол бағаға алады, үстіне қосымша ақша төлемейді процент. Ол кезде продавецтен ғана алады 12%, кейбір нелерден категориядан 13% алады. Енді автотовары сондайдан ал. Күміс олардан 23% алады, соткалардан олардан 23%. Осы кезде сізде күніне заказ 20 заказ кеп тұрса, бұндай 24 ай кезінде сізге кемінде 30, 35, 50, 70 заказға дейін бару мүмкін. Сіздің бағаңыз 3-ші, 4-ші тұрғанның өзінде. Кейбірде адамдарда сондай кезде товарын дайындап көп қылып алып қоймаса, 4-5 товар болса, ол бір-ақ күнде өтіп қалуы мүмкін. Ал сіз тұрсыз 9-ші, 5-ші или 6-ші тұрсыз, қымбат тұрсыз да аналардан. Аналар товарларын жоқ себептен алып тастайды да, сіздікі жақсы өтетін болады. Сол үшін осы кезге дайындалыңыздар. Менің советім, осы біз одан алдында да, осының алдында да Каспий жұма болған, ол кезде де товарлар өте жақсы өтті. Бұл кезде көбінесе адам фокусты қымбат товарға қою керексіз да. Қымбат товарларды бағаларын жөндеп, қымбат товарларды алып қойсаңыз болады, өтеді деген. Егер бізге айтсаңыз, біз қандай товар өтетін, қандай товар өтімді точно өтетін біз айта аламыз. Өйткені біз осымен айналысып кетіп жатқанына Каспиймен таза 2 жылдай болып қалды. Бізде ең керекті деген, жақсы өтеді деген товарлар сатамыз. Сабвуфер, біздің өзіміз автоаксессуарға байланысты болғасын салам. Өзім только автоаксессуар ғана сатамыз. Сол болса, ал басқа сіз салаңыздан қандай өтетін тоже тауып бере аламыз. Каспийдің өз қыр-сырлары бар да. Барлық товар бір сияқты, бірақ ішіндегі характеристикасы әртүрлі ғой, әртүрлі заттың. Соған байланысты ол заттың характеристикасын түсінбесем де, бірақ қалай сату керегін, қандай товар ходовой екен біліп бере аламын сіздерге. Осының бәрін білу үшін, егер тағы да консультация алам десеңіз, төменге номеріңізді жазып кетіңіз. Сол жерде WhatsApp-қа хабарлассаңыз, WhatsApp-қа жазсаңыз болады. Звондамай қойыңыздар, звондап бізде мүмкін емес алу. Өйткені жан-жақтан звондайды, адамдар WhatsApp-қа жазсаңыз болады. Мен сізге осы жерге қазір WhatsApp-қа біздің менеджердің номерін қалдырып кетемін, сол кісіге жазсаңыздар болады. Барынша көмектеседі, егер қиындау сұрақ болса, өзіміз көмектесеміз. Біздің тегін сабақтарда бар, және де Каспий курста сатамыз. Каспий курс бізде 50 мың теңге. Не үшін арзан? Біз қазаққа қолжетімді болсын. Біз тегін-ақ үйретеміз негізі. Ол үшін біздің осында YouTube каналда тегін видеоларымызды көріп жүріңіздер. Және де жақында прямо эфир болады. Алла бұйырса, осы понедельник дүйсенбі